аясын тоқтатсын, тоқтатсын. Екінші мынау сайлау, бұл сайлауға халықтың бәрі наразы. Митингіде билікке бірнеше талабын айтқан Құдайға шүкір Абдуллаев 2 мамырда сот шешімімен 10 тәулікке қамалған. 8 баланың әкесі жатқан мекеменің алдына сәлем сауқат беруге келген ұлы мен қолдаушылары Абдуллаев ешкімді арандатуға шақырған жоқ, керісінше елдің ойында жүрген негізгі проблемаларды айтты дейді. Құдай шүкірін айтып отқаны, қазір уақытта адамдардың мына шеруге шығу деген мәдениеттілігі, сана сезімі жоғарылап кетті, соны айтқысы келді ғой. Мысалы қазір арандатушылар болса, бір жаңағы қызуқандылар болса, шерушілердің өздері оны басып отырады. Полицияға жұдырғын ала жүгірмейді ешқашан да шерушілер қазір. Сана сезімі жетті. Ол керісінше, ол қарап тұрған ана, сөйлеп тұрған адамды жоқ алып кететін полиция. Қамауға алынғандарды ұстайтын арнайы орынға тағы бірнеше азамат азық-түлік әкелді. Олардың бәрі жақындарының митингіге шыққан үшін сотталғанын айтты. Мынандай апатта қашанғы бола береді? Мен қарсымын атом электр станциясына. Сөйлетілім алаңдамай тартынба. Бұл шеруге қатысқан мұғалім Қалас Нұрпейісов. Журналист Азамат Шорманханұлы оның митингідегі сөзін YouTube-тан көріп, сотталған шығар деген күдікпен келіпті. Күдігі алдаған жоқ, кезекшімен сөйлескен журналист Қалас Нұрпейісовтің де қамауда жатқанын айтты. Осында жатқан көзім жетіп, әкелген заттарымды табыстап, енді қайтып баратырмын. Ол кісіні танымаймын да, білмеймін де, ол білетінім тек қана мұғалім екен. Және оның 1 мамыр күні айтқан толық сөздерін толығымен келсем, қолдаймын. Оның айтқан сөздері әрбір қазақтың көкірегіндегі жүрген қазіргі ой. Ал митингіге қатысты Нұр Отан партиясы төрағасының 1 орынбасары да, сенат депутаттары да барлығы заңға сәйкес өтуі тиіс екенін айтқан болатын. Әркім өзінің ойындағысын жасап көшеге шыға беретін болса, онда не болады? Заңды рұқсатыңды ал, қай жерде өткізгің келеді? Әрбір қалада, әрбір нелерде пункттерде заңды түрде жергілікті органдарменен, атқарушы органмен, мәслихаттарменен сонда шеру өткізетін жерлер белгіленген. Оның бәрі айтылған. Рұқсатыңды ал, сөйтіп өткізе бер. Онда сені полицияда барады, қорғап тұрады. Азаттық тілшілері 1 мамыр күні Алматы мен Нұр-Сұлтанда өткен наразылықтан кейін ұсталып, әкімшілік жазаға тартылған 30-ға жуық азаматтың есімін анықтады. Олардың көпшілігіне айыппұл салынды, ал қазір Алматыдағы бұл мекемеде бізге белгілісі 7 азамат жатыр. Алайда бұл тізім одан да көп болуы ықтимал. Мекеме кезекшісі митингіге қатысқан адамдар жайлы ешқандай ақпарат берген жоқ. Неше адам жатқанын айтыңызшы? Айтып жатырмын ғой сізге, өткен сұрақтарым бәрі департамент полицияға. Айта кетейік, Алматы мен Нұр-Сұлтандағы шеруге қатысқандардың алды 12 мамыр күні бостандыққа шығады. Манас Қайыртайұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.